Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін 18 сәуір 2021 жыл. Сонау Корея елінде жүрген Мақсат есімді бауырымыз біздің кооперативіміздің мүшесі атанып жатыр. Ақшасын картамызға аударып жіберді. Қазір соны шешіп жатырмыз. Келісімшартқа онлайн отырдық. Қазір касса 24 терминалынан төлем жасайтын боламыз. Касса 24 терминалына келдік. Қазір ақшасын салатын боламыз. Не өзінің атынан счет ашылған Еркебұлан Мақсат Бейбітұлы. Бісміллә. Міне 200 мың салдық, тағы 200 теңгесін саламыз, комиссиясын терминалдың. Міне 200 мың теңгесін. Тіркелу жарнасын салдық. Чегін шығарамыз. Барлықтарыңызға пайызсыз баспаналы болу бұйырсын.